Ұйқыдан тұрайын. Ебо. Че-то бүгін ебо бір нәрсе жұмыс істеу керек екен. Кәдімгідей. Бүгін бір огород алмасам болмайын деп тұр ғой. Уф, мына ауыл деген кәдімгі ауыз кайф болып тұр ғой. Ет қосып тексеріп қайту керек еді. Сол огородтарды тазалап алып тастау керек енді. Мә, мына жақтың огородын тазалау керек қой. Жителдер тазалап тастады мына жағын. Оған да шүкір енді. Бүгінгі таңертең енді жұмыс болады. Бұйыртса, мэрдің жалақы түсейін жатыр ғой. Кәдімгідей. Енді жалақы аламыз наконец-то. Тез салып тастайын деп мэрден барып жалақы сұрамаймын ба? Хо-хо, кете бар. Енді қалайсың, жақсысың ба? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың, жақсысың ба? Жақсы, жақсы. Мешет етпеші, не хабар? Ей, я. Иә деген өзің шүкір еттік қой мына. Кәдімгідей. Жинап тастау керек енді. Бүгінгі өмір осындай болып тұр ғой, короче, мына грядтасы ше жинала желание жоқ ше. Салып тастайын да барып. Еба, қалаға да барып үй салып қайту керек еді. Ладно. Хеу, барлықтарыңызға сәлем достар. Сәлем бүгін мен Еркел достар. Ана тіркеп лайк басып подписывайтесь достар. Бүгін көріп тұрғандарыңыздай достар, осылай мен қазір ауылда жүрмін. Бәрін тазаланып бүгін мэр жалақы береді. Күн ғой енді білмеймін, береді деп жатқан тұғын жителдер. Сол бүгін оградканы тазалап, енді барып жалақы алмаймыз ба, короче. Че там жителдер мен жалақы беріп жатыр ма? Жоқ, бермейді екен. Ойбай, береді деп жатыр ғой. Береді деп жатыр, неге бермейді екен? О, мыналар да бар. Житель қалайсың, жақсысың ба? Әу. Не болды? Қарасай маған. Айта бер, не болды? Мені жалақы бермей жатыр ма дей? Иә, бермейді бүгін. Ой, бұ, бекер сен бе, грядкені. Бұлар бәсе неге істемей жатыр деймін. Мына жақта мынандай нәрселер бар. Мынандай ашқан ғой достар, қарасаңыздаршы, ауылға мынандай жасаған ғой мен жоқ кезде. Торт жасайды екен мына жақта. Ей, мына жақта есік көріп тұрған сияқтымын. Че-то бір есік, артына рум тур. Еба, кәдімгі достар, хай-тек стиліне салған сияқты ма? Әбден салған еді достар. Мынау артына кіретін есік екен ғой, бәсе. Көрейік енді достар, ішінде бір екі. Мына ішінде тұрады ғой, типа мына балкон болып тұр. Әдемі ғой ғой дей, үй деген. Сол үшін алмаймын достар, үй мынандай үй болса. Менде ет қосса, осыны сала салу керек еді. Ет қосса тұрып жатқан жоқ ешкім әлі. Ладно, қайтты мен бұл ет қосу бар, көріп қойдым грядка нәрсесін. Еба, достар, мынау. Мынау не мынау? Анау не есік тағы достар, көрдіңіздер ма достар? Еба, достар, көрдіңіздер ма? Көрдіңіздер ма достар, не бар екен, бір нәрсе бар мынаның астында. Ендеше біз достар кіретін боламыз. Ал сендер достар, ана тіпті лайк басып подписывайтесь етейік. 3 күн сайын лайк басып кетейік. 3, 2, 1, давай кеттік достар. 1, 2, 3, давай. Еба, мынау. Че-то мынау, мынау. Еба, ана шөп басқан. Мына сасып жатыр достар. Яп, тоқылдатып қояйын енді. Аша салайын. Айбай, мына жақта не болған? Яп, адамның басы достар, қан. Мына тағы адамның басының қаны. Мына іші деген достар заброшка болып кеткен. Мына ана лаборатория емес па? Шетелдер айтқан улы лаборатория деген еді ғой. Яп, мына жақта кәдімгідей мына нәрсе, мына жақта қамақ қойып біреуді қинаған ба? Бір нәрсе ғой достар, мына жақта. Еба, мынандай сусындар істеп қойыпты. Көрейін ба достар, давайте, не екен мынау? Жоқ, мынаны емес, бұны көрмей ақ қояйын. Мынаны көрейін да достар, мынау күшті сияқты, че-то. Еба, достар, мынаны қарасаңыздаршы, мынандай бар ғой, ойласаңыздаршы. Сұмдық қой, достар. Ей! Маған не болып кетті? Айбай, бірақ ұрып не істеді? Мен мені қаяқта мен? Ёп, бетіме шашылып кетті. Ёп, мынау бекер ұстадым мен, мә. Үстім қашып жатырмын, не болып жатыр мынау енді? Қой, құрсын, шығайын, тұрғайын, өмір керек қой бізге де. Еба, үйге кірейін. Қой, мынау не бәле болып кетті мынау тағы? Ба, достар, бір нәрсе болып жатыр мен.